Бұл шығармашылық ұжымның аралаған елдерін әлем картасының кез келген нүктесінен таба аласыз. Олардың арасында Ресей, Ауғанстан, Оңтүстік Корея, Араб әмірлігі және де көптеген Еуропа елдері бар. Түрлі континенттер, түрлі концерттік нөмірлер. 15 жылдың ішінде өнері өзгелерге ұқсамайтын бірегей ұжым қалыптасты. Бағдарламаның бүгінгі шығарылымы Шалқыма би ансамбліне арналмақ. Ұжым алғаш құрылған кезде оның құрамында 6 қыз ғана өнер көрсетті. 2006 жылдың 6 сәуірінде ашылдық. Ал сол жылдың маусым айында біз Германия, Австрия, Бельгия елдеріне шетелдік турнеге аттандық. Бұл алғыс хат. 2006 жылы Қазақстан Ауғанстан елінде көрме өткізді. Бұны бізге ғалым Оразбақов мырза табыстады. Бізден басқа ол жаққа ешқандай ұжым барған жоқ. Өйткені өзгелерде мәдени тәжірибе алмасу келісім шарты болмады. Біз тәуекелге бет бұрдық. Ол жақтағы жұртшылық қатты таңғалды десем де болады. Олар үшін қыздардың жүздерін ашып өнер көрсетуі қызықты болып көрінді. Бізді ол елде Біріккен Ұлттар ұйымының француз тобы күзетті. Қонақ үйде де күзетшілер болды. Жарылыстардың дауыстарын да естідік. Атыстарды да көрдік. Әбдірәсіл Есекеевтің еске түсіретін дүниелері көп. Бүгінде ол Нұрсұлтан қаласы әкімдігі мемлекеттік академиялық филармониясындағы белгілі ансамбльдің жетекшісі, құрмет орденінің иегері және мәдениет қайраткері. Қорқыт, секен сыздық, аралығым. Вот это я. Мұның барлығы өткен ғасырдың 70-ші жылдары Ақтөбе облысынан бастау алды. Мен биге бала күнімнен құштармын, өте қатты жақсы көретінмін. Кеңестік заманда теледидардан балетті жиі көрсететін, соған қызыға қарайтынмын. Әсіресе Майя Михайловна Плисецкаяның өнеріне ерекше сүйсінетінмін. Барлық мемлекеттік ұжымдарды білетінмін. Өнер училищесіндегі халық өнері бөлімінде білім алдым. Одан кейін 10 жыл бойына Салтанат би ансамблінде жұмыс істедім. Артынша Абай атындағы Алматы мемлекеттік университетіне оқуға түстім. Мен Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде өнер және мәдениет факультетінде оқуым жалғастыруға мүмкіндік алдым. Ол жақта мен хореография және балетмейстер бөлімінде оқыдым. Шебердің еңбек жолы қысқаша айтылғанымен іс жүзінде бұл ұзақ жылдар. Еліміздің бас сахналарында өткен жүздеген концерттер, Қазақстанның жетекші хореографтармен орнаған әріптестік байланыстар. Салтанат би ансамблінде билеп жүрген соңғы жылдарымда көптеген республикаларда би ұжымдары жабылып жатты. Көптеген бағдарламалар мен репертуарлар тоқтатылды. Бұл жағдай маған ықпал етпей қоймады. Егер де мен қандай да бір ұжымның жетекшісі болсам, мен міндетті түрде қазақ би өнерін қайта жаңғыртатын боламын деген ойға келдім. Мені Шалқыма би ансамбліне жетекші етіп қойған сәттен бастап, осы мақсатта жұмыс істедім. Мен 7 жыл бойына қазақ би өнерінің мұрасына айналған Шара Жиенқұлова, Әбіров, Тілеубаев, Райбаев, Байдаралин, Всеволодская, Глушкевичтің өнерлерін қайта сахна төріне шығаруды көздедім. Бірақ ең алдымен сол билерді қойған алғашқыларды іздедім. Шалқыма би ансамблінің репертуарындағы қазақ хореографиясының жауһар нөмірлерінің қайта жарқырауына себеп болған Әбдірәсіл Есекеев. Костюмдер мен әшекерлер де нөмірді алғаш қойған белді хореографтардың айтуымен жасалған. Айтпақшы, этнографтар мен тарихшылардың да өнерге қосқан өз үлестері бар. Елорданың мемлекеттік академиялық филармониясы ескі қаланың орталығындағы республикалық маңызы бар тарихи ғимаратта орналасқан. Коронавирус пандемиясының салдарынан 2 ай карантиннен кейін дайындық залына қайтадан жан бітті. Мұнда барлық санитарлық талаптар ескерілген. Шалқыма ансамблінің артистері үшін бұл екінші үйлер іспеттес орын. Бұл би Сүгірдің күйіне қойылған ақ қой биі. Осыдан 70-ші жылдары Қазақстан Республикасына еңбек сіңірген әртіс Жанат Байдарин деген бізге танымал балетмейстер қойып, біздің осы ұрпаққа алтын қорға қалдырып кеткен билердің бірі. Енді өздеріңіз білетіндей Шалқыма халық би ансамблі алтын қордағы билерді сақтаушы болып саналады біздің Қазақстан елінде. Раз и, два и, три и, четыре и, раз и, два и, сегіз. Өздеріңіз көріп тұрғандай, аққу ұшып, көлдің бетіне қонғандай жайлап келіп. Сондай нәзікті көрсетін өте әдемі би. Бұл биде енді біздің ансамбльдің құрамында өте көп емес. 10-12 қыз. Сондықтан осы биді біз 12 қызға арнап қойдырттық.
Айсулу Мұратқалиеваның ансамбльде жұмыс істеп жүргеніне 7 жыл. Талай байқаулар мен гастрольдік турлардың қатысушысы. Оның жеке орындаған нөмірі Шабыт халықаралық фестивалінде бірінші орынға лайық деп танылды. Бүгінде тәжірибелі артист Алматыдағы Елебеков атындағы эстрада цирк колледжінде өткен қызықты жылдарын былай еске алады. Біз мемлекеттік емтихан тапсыратын кезде оқу орнына түрлі ұжымдардың жетекшілері келеді. Солардың арасында біздің қазіргі жетекшіміз Әбдірәсіл Есекеев те болды. Ол сол кезде біздерді іріктеп алып Астанадағы ансамбльге шақырды. Мен Гүлдер ансамблінде өндірістік тәжірибеден өттім. Ол жерде жұмыс та істедім. Одан кейін арман қуып осы жаққа келдім. Оның үстіне жетекшінің өзі шақырған болатын. Шалқыма ансамблінің репертуары жан жақты. Әлем халықтарының биімен қатар ұжым әрдайым бірінші кезекте көрермен назарына қазақ халқының ұлттық дәстүрін таныстыруды алға қойған. Қазақ қыздарының шашын ұзын қылып өсірген, және де шаштарының ұшына шашбау таққан. Қыз жүріп келе жатырған кезде жаңа шашбау шылдырылып, жас қыздың келе жатқанын білдірген. Ондаған бейін нөмірі, жүздеген күрделі костюмдер. Мұнда тек көйлектер ғана емес, әшекейлер мен бас киімдердің де орны ерекше. Не бүгінгі бағдарлама бойынша аққу костюмін қыздарға дайындап жатырмыз. Костюмдерді өтіктеп, түймелерін, қаптырмаларын бәрін қарап өтеміз. 2001 жылдан бері жұмыс істеп келем. Нұрсұлтан қаласының академиялық филармониясында алла жазса міне скоро 20 жылға толады. Қыздар киініп әдемі болып сахнаға шыққанда біздің көңіліміз шаттанады, біздің еңбегімізді көріп, қыздардың билегеніне қарап, рахаттанып демаламыз. Қыздар труппасы заманауи қазақстандық мәдениеттің тарихына енгендердің қатарында. Олардың репертуарынан драма мен лириканы да, сауық сайранның да көрінісін көруге болады. Әдемі өнердің артында үлкен еңбек жатыр. Ұжым жетекшісі училище мен ұлттық хореография академиясы түлектерінің ең алдымен сыртқы келбетіне көз тігеді. Содан соң олардан нағыз кәсіби артистерді қалыптастырады. Өйткені шалқыманың репертуары үздік жанрларды қамтыған. Ну, программу я делал со всего региона. Мен бағдарламада барлық өңірлерді қамтыдым. Костюмдерді тігу кезінде сол жақтың өкілдері кеңес берді. Сонымен қатар Якутск, Беларусь, Украина елдерінің мамандарын шақырдық. Ұйғыр биін Қазақстанның еңбек сіңірген артисі Гүлнар Саитова қойды. Ол ұйғыр театрының бас балетмейстері болған. Лариса Ким Корей биін үйретті. Ол қазір Корей театрының бас балетмейстері қызметін атқарады. Әлем халықтарының бие ансамбльдің ерекше мақтанышы. Олардың басым бөлігін шақырылған балетмейстерлер қойған. Олардың арасында Башқұртстанның еңбек сіңірген артисі Эльвира Даутова да бар. Жалпы бұл елмен ортақ мәдени байланыстар көп. 2009 жылы шалқыма ансамблі Уфада өткен халықаралық Берзамлек Содружество фестивалінің лауреаты атанды. Бүгінде ұжымның қоржынында башқұрт халқының ұлттық биі бар. Былтырғы жылы Райлым Әшімханова дәл осы нөмірді Шешенстан елінде өткен Махмұт Эсамбаев атындағы фестивальде жеке орындауында көрсетіп, арнайы дипломмен марапатталды. Қазақ билерінде қол айналмалары бар, мысалы былай. Ал башқұрт билерінде мынандай щелчоктары бар, өте нәзік келген. Көзінің қарауы былай, бір-біріне қазақ биімен башқұрт биі бір-біріне жаңағы қарым-қатынасы. Бұл бидің аты білезік. Сол білезік жаңағы бұйым болған соң осы білезікті көрсетеміз. Білезігі бар, сырғалары бар, жаңағы шаштары сол болып келеді. Әбдірәсіл Есекеев ендігі кезекте тәжік және удмурт билерін қоюды жоспарлап жүр. Алайда жаңа репертуарды жасау жұмыстары әзірге тоқтап тұр. Елордалық филармония бүгінде тек онлайн концерттер өткізетін болады. Біздің залымыз осымен үшінші ай қатарынан бос тұр. Өз кезегімізде біз артистерімізді, көрермендерді сағындық. Біз тұрақты көрермендерімізді жақсы танимыз. Олар қашан ашылатынымызды сұрап, хабарласып та тұрады. Біздің де уайымдап жүргеніміз рас. Барлығы реттеліп, бұрынғы күнделікті өмірімізге қайта оралсақ дейміз. Көне ғасырда би өнері сиқырлы күш іспеттес саналды. Мұндай аңыздар халық хореографиясында сақталып қалса керек. Өйткені бидің өнердегі көрерменді баурап алу күші ерекше. Оның кез келген заманда өлмейтіні де, өшпейтіні де осыдан болса керек.